Yine sözge geletin bolsak, sözge geletin bolsak. Demek Allah Subhanahu ve Teala bizge til berdi. Ağız neşev? Kulak neşev? Ekev. Demek bir şeyh aytadı, bir mertte söyleyip, iki mertte tıngdap, iki mertte qara dep aytıp turala bizge dedi. Eğer iki ağız bolup, bir kulak bolganda, mümkün başkaça bolatın dedi. İki ağızımızda kezek kezek söyleyip, bir mertte tıngdaydın dedik. Onday emes bu yerde. Bir mertte söyleyisin, iki mertte tıngdaysın dedi. Jaqsılap, iki kulağım ben. Bu degen söz, qazaq aytadı, ündemegen üyde bäleden kutulat dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, "Men kana yu'minu billahi ve yevmil ahir." Kim kıyamet gününe Allah'a iman keltirgen bolsandar dedi. İman keltirgen bolsandar. "Fal yaqul hayran aw la yasmut" dedi. Söylesinler hayır söz söylendir dedi. Nemese ündemendir dedi. Ündemeudin özü savap. Yani ündemeudin özü de qol suqup esepten dedi. Bırak ündemegen kezde Peygamber aleyhisselam osı hadisine amal istep ündemeñiz. Ana basıñızdan qorqıp ündeme emes. Қой тағы бірдеңе десе, мені жұмыстан шығарып жібереді. Қой тағы сөйлемей ақ қойыңыз осы жерде. Десеңіз сауап жоқ. Үндемеуімізді, немесе сөйлеуімізді кім үшін болу керек? Алланың разылығы үшін болу керек. Вот сол кезде ғана сіз сауап аласыз. Үндемесеңіз де сауап аласыз, немесе сөйлесеңіз де не аласыз? Сауап аласыз дейді. İmam Gazali aytadı. Hattu ma la tunihi an tatakallam bima la sakatta anhu lam ta'assam wa lam tatadarrar halan wa malan. İmam Gazali degen ghalim aytadı özün kitabında. Eşqanda paydası joq narseni tastaw degennin şegi. Onu qalay tushunamiz desengizler, sen söylegen kezde bir narseni söylesen. Söylesen. Kuni almaysın. И өзгелерде зиянға ұшырамайтын нәрсе айтсаң қазір деген. Немесе сондай бір амал жасасаң, ол нәрсені пайдасыз нәрсе деп айтпаймыз дейді. Адам осылай ориентир алсаңдар болады дейді. Не деп атыр? Мен қазір сөйлеген кезде тіліммен. Егер осы сөзіме күн алып қасам, онда осы бос нәрсе дейді. Ешқандай пайдасы жоқ нәрсе екен ол дейді. Осы мен ориентир алып ал дейді. Қазір бір сөз айтсаңыз, кейін соны мамандардан сұрап көрсеңіз, мен осындай сөз айттым. Жалпы қалай ол? Ол пайдалы нәрсе ма, пайдасыз нәрсе ма? Е, жоқ, ол жаман нәрсе ол. Ешқандай пайдасы біреуге, наоборот, сен керісінше бір солыңып түсіп кетуге сол жолға. Жаман нәрсе нұсқап тұрсың ғой осы сөзің мен сен десе, онда күнә аласың сен дейді. Күнә алғаныңды біл, бос нәрсемен айналысқан болып есептелесің сен шариғат бойынша дейді. Сол өткізген уақытың, айтқан уақыттағы бәрі саған күнә жазылған болса, sen bos nersemi aynalısın dedi. Jene amalın mende biletin nersi, sen birege baylanısıqan kezde, ol adam ziyanğa uşuramadı. Sonunda alğıs aytı sizge. Atasına rahmet, akesine rahmet olsun day, bala tərbiyelegenine, anasına rahmet. Oy aynalayın aytır, tanımayım. Bırak keldi de, olsun da bir kömek tesip, kol üçün bir jiberdi. Demin ayaqtalğan bolsa, onda siz dəl sol ötkizgen vaqtınızı İmam Gazali aytadı, ol бос нәрсе емес ол дейді. Құдайдың алдында ол міндетті түрде бағаланады дейді. Міндетті түрде Алланың алдында ол бағаланады. Яғни Алланың бағаланады деген мағына Алла сөзсіз ол амалыңызға сауап жазады. Сауап жазады. Дейді. Анықтау мәселесін Имам Ғазали осында бізге түсіндіріп берді. Анас радиаллаһу анху айтады, "Истәшһада минна ғулам яум ухуд." Өткенде Ухуд жазығына бардық, Мәдина қаласында. Естеріңізде ма? Мәдина жазығында Ухуд жазығына бардық. Енді Анас ибн Малик деген сахаба жеткізіп жатыр, ол кісі айтады, Ухуд күні сол майдан шайқасында бір жігіт шахид болды дейді. Қайтыс болды. Фаважадна хижран марбутан аля батники минал жу. Және оны біз денесін былай көмуге ыңғайлағанымызда мына киімнің ішінен тас байлап алғанын көрдік дейді. Қарны аш еді, сахабалар сөйтіп жүретін еді. Тойып тамақ жей алмайтын. Жоқ тамақ. Қазір біздің күніміздегідей жегенің алдында, жемегенің жанында ондай заман жоқ ол кезде. Сахабалар бір тас байлап жүретін. Пайғамбар сам екі тас байлап жүретін. Мына киімді томпайтып көрсетіп тұрады байынан. Көрген адам, мына кісінің қарын тоқ екен ғой деп білдірмейді мұсылман адам. Жаңағы кісі айтады, біз жаңағы жігітті сол денесін ыңғайласақ, ішіне не байлап алған екен дейді? Тас байлап алған екен.
Sonan son فَنَقَدَتْ اُمَّهُ تُرَابْ عَنْ وَجِهِ وَقَالَتْ Anasına ağır oldu dedi. Anası balasının son derece cağdayını korup yezildi. Ya son derece cağdayı oldu. Bu da kıyın mesele. هَنِيَ لَكَ الْجَنَّ يَا بُنَيَّ degen söz ayıttı verdi. Ey balam sağan suyunçı kabar sen cennetlik boldun deyip aytkandı anası. Cana balasının meyitine kırıp aytkandı ana. Bunu yestigen payamasının bulaydı mı aytkandı? فَقَالَ sallallahu aleyhi ve sellem وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ كَانَ يَتَكَلَّمُ فِي مَا لَا يُعْنِيهِ وَيَمْنَعُ مَا لَا يَضُرُّهُ Sonra aslanım etti, siz kayda mı bilirsiniz dedi. Bu balanı mümkün, mümkün. Hiç kandaya paydasız söz ait türgen kezleri boğan şar. Mümkün. Hiç kandaya paydası yok, amal istiyken bu da mümkün dedi. Peygamber o söz ben toktattıydı. Bu degen söz, demek əli yesep, hesap bolmayıp, işinize aytalmayızın de batır. Yani ömür boyu tek kana canada boz sözlerimiz faydalı nesi ait türken bolsan ömür boyu. Yani amalında da cay faydası nesiyimiz faydalı nesi aynı olsun bolsan onda buna hadisin tüsünturganımız onda o adamda inşallah sonunda cennette aytalat nettiydi. Biraz cansıya rastlasam olsun diye söz ettiydi. Siz kaydan bilip durursunuz cennette boğan kaydan bilip atsız. Mümkün bunun ömürde aytkan sözlerin içinde Boz, hiç kanda paydasız aytkan vaktler boğan şar. Mümkün paydasız istegen kezdenleri boğan şar diye sözümün rastlasam toktattı dedi. Bu degen söz demek əli şeşim kabuldağı bolmaydı. Allah'ın altında onun bəri sıralat degen söz. Yende şahit degen meselen, yende canaksı anası Malik osulay şahit boldu deyip o kısı osulay rivayet tıkırdı. Bırak rastlasıram onu şahit boldu deyip ayaktağın yok sözde. Şahit bol degen söz aytılmadı. Ya? Mana osından tüşüngenimiz idi. Demek bizning sol şahitlik dengeyimizge de köterile almay qaluvimizga osı ek narsa sep bolat bayqaŋlar deyip qalmaydı. Şey qaydadı. Birinci keder bolup turgan ne narsa eken? Boz söz aytqasız. Hiç qana paydası yok. Bergen. Aldı ne janıp bolar? Anan toy qalay ötti. Kim men biledin? Kim ən aytdı ana yerdə? Stola ne boldu ana yerdə? Qoy tük bolmadı mı ne? Dünya qoğuzup ketken ba dep 2 saat ösek aytqan bolsaŋızçı. Tüsinesiz ba qanday kun alıp atsız oturup alıpsız? Birəwdin şükür dastarxanına sın aytpanızlar. Barsaŋ dürs adal dastarxan bolsun, buyurğan jeŋiz, jaqsı tileginizi aytınız. Şıqqandan keyin de Müslüman adam sol oymen ketu kerek ketken jaqqara. Onu istemeye göre kiyin, ösektemeye göre de. Oya kese toyuna vardık, anan tık kızık olmadı yok dedi. Onun kızık olmadı degeni, ana başka nesilinin kütken koyana girdi. Alıp koyak, yok ana girdi. Gördünüz mü? Sol için, öte ihtiyat bol gereken. Sözümüzde de, amalımızda da, boz derse ötpesin dedi. Adam söylemeyi turgan kese, sol sözünün iyisi sensin dedi. Söyleyip koyan eken söz senin yeğen bulat dedi. Yerde cevap beresin. Adamın aldı da Kulay'ın aldı. Sözüne cevap beresin. Söz şıkıp etti ağızından. Jok men mınanday aytkın kelgen edi. Men mınanday deyip oylağan edin deme aktalmak koyandı. Sen kalay aytsan da aytın en sonlar sen. Abu Bakır Sıdık degen sahaba ötken de Mədinede Rasul Aslam canına kırıp selam berdik koy. Sol kısa ağızdan tas salıp jüredin dedi. Ne üçün dese söyleyip koymağı üçün deyip aytkan. Ana ауыз ашқанда тас түс қалады ғой. Сөзі мен содан білем дейді. Сөйлемеуім керек екен ғой деген есіме түседі дейді. Тек қана сөйлеу керек болған сөзді ғана айтамын дейді. Тасты алады да жауап береді. Бірдеңе сұрайды немесе пайдалы нәрсе. Сонымен бітті ме? Қайтадан тасын ауызыма салып алып тыныш жүремін дейді. Өйткені не? Мен сөйлемегеніме Құдайдан сұра алмаймын дейді ол кісі айтады. Сөйлеп қойған сөзімнен сұра аламын дейді. Енді Расул Аллаһ айтады: "Ситтатун ашя тухвидул амал". Біліп қойыңыздар, мынандай 6 амал бар дейді. Amallarınızda savabın kemiteye veret dedi. Kasıkta jınağın savabını da şilekte tökküz dedi. Sonunda amallar var dedi. Jınağın savabını da azaytıp tastaydı. Neşe o dedi? 6 mesele var dedi. O ne derse o? Birincisi, Rasul Samet dedi. Birincisi, Al iştigal be ayumu nas. Adamların ayımen aynalısı dedi. Tıpta özü bir əuliye seyahtı, perşe seyahtı sizinle. Oturup alıp, елдің несін іздеп жүр,
Kemşilikini izleyip, sonra cırgı baytadı. E ana palençen kişi gördün mü dedi. E gördüm dedi. Onu bakan eken dedi. Ana tülençen gördün mü? E ol sonda eken dedi. Oturup alıp karasın ağılda hiç kim kalmaya kaldı ana yerde. Özünden başka. Onda ne oldu? Sol vaktin bəri nasılsam айтып atır. İşte kalbi ayıbın nas. Adamların ayıbımen aynalısqanı üçün onun amalın joyup atır dedi. İsteyen amalınızdı istediniz Allah razı olsun. Eğbek ettiniz. Oğay bu atkan yok. Hiç kimde. Ha apalarımız ayağının jağı aqsaq netkenine karamay barıp atır tavukka kayta. Allah razı olsun. Oğay emes qo savap jinavda. Bırak oturup alıp sonra ösekpen jiberuge de bulay bolmaydı da. Sol üçin birewdin ayıbın istemeu kerek. Aytpaŋızlar. Eger sotqa şaqırılsaŋız sotqa. Şinmen bir kılmıs istelingen bolsa aytuğa bolatın jağday sol jerde gana 3 kuwagerinmen gana bırak. Şariat boyunca. Jağında 3 kuwager bol kerek. Sende aytatın sözünde rastap turatın. Ya sol pälençe sonday etse alar kuwalık beret. Ya sonday biz körgenbiz degen. Kuwalığınız joq pa onday? Joq kuwalık joq. Onda ündemegeniz jaqsı sizge. Qara otırıp birewdin ayıbın aytamın dep ne bolat kazır? Sawabımızdan ayrılas. Ya kuna alas. Kuna jazıladı. Jene sonmen birge sawabın edinciyasında azayta beredi ol deydi. Sol üçin bawırlar, kürmetli qajılar, bizge Allah subhanahu wa ta'ala onday jawapkerçilikti jüktegen joq. Bir-birin ayıptarını körüp jürindir. Onu aşkerlep aytıp jürindir. Onda mesele joq bizde. Belkim biz özümüzün ayıbımızmen aynalışımız gerek. Her qaysımız. Kaz her qaysımızın arxivimizde aktaratın bolsaq, Quday keçirsin, qalımlar aytadı. Uyat bolat bärimizde deydi. Bärimiz uyalıp qalamız deydi. Allah senin ayıbın aşıp atqan joq qoy deydi. Gördünüz mü? Tövbe ettin mi? Allah onu joq qılıp jatır. Jawıp jatır ayıbımızı deydi. Bul birincisi deydi. Ekincisi ve qasvatul qalb. Екіншісі мынау мейірімсіз жүрек амалдарды азайтады екен. Мейірімсіз жүрек, қатыгездік. Ешкімге жанашымау, қаталдықты ұстанып алып, жүрегіңді қатайтып алып жүру адамның амалын жоя береді деп расылсам айтады. Бұл да өте қиын мәселе. Яғни жүрек нұрландыратын амал бауырлар, құрметті қажылар. Allah'ını ұлықтап жүру, зікір айтып жүру, салават айтып жүру, жақсы сөз айтып жүру, жүрек нұрланып тұрады. Және намазға ықтият болыңыздар. 5 мезгіл намаз жүректі нұрландырып тұрады. Ораза ұстап тұрыңыздар. Дүйсенбі, бейсенбі жүректі жібереді бұл. Өткені аш жүрген кезде сіз аш адамдарды ойлай бастайсыз. Қазақ айтады: "Аш бала тоқ баламен ойнамайды. Тоқ бала аш баланы ойламайды" дейді. Адам ораза ұстап аш болғаннан кейін жан-жағыңа қарай бастайсың. Аш адамдарға мейірімің оянады. Біреуге көмектескің келеді. Менен сұрайды кейде қайырымдылық мәселесін. Мен айтамын. Көрінген беріп кете бермеңдер. Қайырымдылықтың да өзінің жолы бар, әдебі бар. Қайырымдылық жасағың келсе, отбасыңмен демалыс күні көлікке салып алды. Сондай отбасылар бар. Өмір тағдырында қиыншылық көріп отқан, күйеуі қайтыс болған, бала-шағасымен қалып қойды әйел кісі. Соған бар деймін. Ана баланың қолында ойыншық алып бер, сол балаң ана балаға ойыншық берсін деймін. Бала көреді ана баланы, жағдайын. Ол үйдегі ойыншықпен ойнағысы келмейтін еді. Ол бала да түсінді. Ана балаға сен не берсең де өтіп атыр ол балаға. Ода таңдау ерік жоқ. Не берсе де бала қуанып ауылып атыр ана. Соны сенің балаң несі оянады? Мейірім оянады. Анау апайға жаңаға әйеліңмен бергіздір. Әйел кісі де көрсін. Бұл өмірде сен ғана емес әйел болып жүрген. Сондай тағдырға түсіп, күйеу қайтыс болып кетті. Ертең сенің де күйеуің қайтыс болып кетуі мүмкін. Сен отырып алып, бәрін апарып келе берме. Қаласа Алла, сен де соның киімін кигізіп қояды бүгін. Сен де сондай жағдайға жетіп қаласың. Соны көрсін, оңында мына жағы босасын. Жүрек жібереді. Ол да түсінеді мына жалған өмір екендігін, ал демек қоғамда көпшіл болу керек екендігін. Тек қана егоистпен болма сен. Көпшілік болсаң, көппен көрген ұл той дейді қазақ. Міне осы нәрсені істесек, жүректі не істейді екен? Жүрек жібейді мынау.
katayımaydı. Yani ihtiyat bulunuzlar, aramızda köp kişi namazdı bastağın kişiler bol, elhamdülillah. Namazga mıhtı bulunuzlar. Yani Kuday kalasa erten cuma. Buna bugün. Bilsin miyiz mi bugün? Ya. Bunu can asırımızda okuduk. Asır namazdan keyin cumanın saati kırdı mına. Sol cuma namazga da öte mıhtı bulunuzlar. Yelge varganda da, mına jaqta da. Rasulullah aytat. Kimde kim 3 cumanı hiç kanday sebepsiz jiberip koysa, yani barmay koysa, cumağa barmadı. Ya barmaysın ba cumağa. Vaktin gelmedi deydi. Jumıstan çıka almadı deydi. Basqa deydi. Bırak dəl sol cumanın vaktinde kafeye oturup alıp əbeşib oturanlar var. Çayın içir, temekin tartıp oturur. Adamlar yeldikler, miyakta yeldikler cuma okuyorlar namaz. Rasulullah aytat. Kimde kim 3 cumanı bulay jiberse, ötkizip alsa, onun jüreğine kara dağ tüsed degen. Ne tüsedi? Kara dağ. Ol dağ ülkeyed deydi. Akındap akındap ülkeyed ol narsa. Somen ol jürek nege aynaladı? Katıgezdikke, kattılıkka, merimsizdikke osındağa aynaladı. Sol ve senin ihtiyat bol kerek. Al merimsiz jürek senin istegen jaksı amallarında joya beret deydi. Akındap akındap şeytinen alıp jatır deydi. Buna hadis aytıp jatırım ben. Одан кейінгі вахуббу дүния. Дүниені тым шектен тыс жақсы көріп кету жақсы амалдарыңды жоя бастайды дейді. Адам дүниені жақсы көрген кезде не басталады? Дүниені жақсы көргеннен кейін намаз екінші орынға түсіп қалады. Намаз не болады ол үшін енді? Сонымен өз ана ауылда намаз оқымайтын біреу тауып алады өзі. Оған қарағанда мен нормальным дейді. Ол вообще оқымайды дейді. Мен енді кешке жинап оқысам да дейді, мен нормальным дейді. Қалталасына пачка-пачка патвазын салған ғой қазір адамдар. Сұрамайды, өзі сұраған өз жауабын беріп кете береді. Мен анаған қарағанда нормальным дейді. Сонымен не болады? Сол дүние қоңыздық басым болып кете береді де, сөйтіп мына өмірдегі адамдық миссиясын орындамай кетеді ол. Сөйтеді де ол күнәға кіре бастайды. Былыққа кіре бастайды. Және айтам, кеше дәрісте өттік біз. Бізді адам қылып күнә дегеннен ғой алыстататын ол намазымыз еді. Намаз. Сол намаз Алланың Құрандағы айтқан сөзі: "Инна салата анил фаша вал мункар". Намаз арсыздықтан, әдепсіздіктен, күнә дегеннен, ұятсыздықтан сендерді тыйып қояды деді. Демек біздің тыйылып жүргеніміз Алланың намазы бізді тыйып жатыр екен да. Ал сол намаздан алыстататын дүние бізді. Сосын қаншама дүниемен айналысып жүрген намазхан кісілер де бар, альхамдулилла. Дүниені қолдарында ұстайды. Жүректе намаз тұрады. Алла Расул тұратын жерде. Ол жақсы нәрсе. Бірақ ондай деңгейге жеткенге шейін адам білім алу керек. Жақсылап біліммен, тақуалықпен қаруланып алу керек. Сол кезде жаңағы айтылып жатқан дүние мәселесі сізді ала алмайды. Ол ешқашан бірінші орынға шығып кете алмайды. Сіз оны шығармайсыз өткені. Малым жанымның садақа, сен былай тұр деп, сол дүниені өзіңізге жұмыс жасатасыз. Өзіңізді Аллаға құлдыққа, құл болуға, құлшылыққа жасап отырасыз. Сол кезде ол жақсы болады. Одан кейінгі амалды азайтатын нәрсе қиллатул хая, ұяты аздық дейді. Кімнің ұяты азая берсе, ұятсыз бола берсе, соның есесіне параллер не жүріп болды, жұлдыз болды аяқ астынан. Өзінің мияқтағы несін ұмытып кетті ол? Міндетін ұмытып кетті. Құдай ол үшін жаратқан жоқ еді ол әйел кісіні. Ер азаматтың өзінің міндеті бар, әйел кісінің де міндеті бар. Жарайды, ол темаға қатысты мен жеке өзімнен де дәрісім бар. Бірақ мына хадисқа келгеннен кейін айтып жатқаным ғой. Одан кейінгі жаңағы амалды азайтатын мәселе тулла амал вазуам ләйям тәхи. Тулла амал дейді, жаңағыда бір күнә әдепсіздіктер істеп жүру сенің сауабыңды кеңейте береді дейді. Кейін залымдық, иә, біреудің хақысына кіріп залымдық қыл деген сол. Сол сенің сауабыңды жоғалтады дейді. Міне осы хадис түсінгеніміз бос нәрсе, осы айтылып жатқан нәрсенің бәрі бос нәрсе. Мына күнә деген нәрсені біліңіздер, оның бәрі Құдайдың алдында есептелінбейді. Оның бәрі жай бос нәрсемен уақыт өткізді болған деген тақырыпқа кіре бересің сен.
кез келген адепсиздик, кез келген уятсыздык, кез келген күнә болуп аткан жердин бәрі жа имам Газали рахмахуллах айтып кеткендей не болды ол? Өмірін, уақытын бос өткізген адам деген тізімде кете бересің дейді, тоқтамай. Қашан сені тоқтатпайынша. Малик бин Динар деген ғалым айтады: "Иза руайта қасватан фи қалбихи ва вахнан фи жисмика ва харман фи ризқиха" فَعَلَمْ أَنَّكَ قَدْ تَكَلَّمْتَ فِي مَا لَا يُعْنِيكَ деді. Малик ибн Динар деген ғалым айтады, жазып қойыңыздар, есімдерін біліп отырыңыздар, кім айтқанын. Кім айтты десе, біреу айтты демеңіздер, мен кеше айттым ғой. Ондай өсиеттер біреу айтпайды. Аты жөні белгілі ғалымдар айтады. Е? Ана тәңіршілерге айтып отырмын, атабам деп айта бермеңдер. Аты жөні айтса кім ол? Кім ол аты жөні? Айта алмай отыр олар. Айтамадың ба, қоя сал деймін. Сен танымайтын атабаң өзің соның жүре бер сол жолмен. Бірақ мен танитын атабаң бәрі мұсылмандар арқамында. Бәрі ұлағатты ұстаздар, батырлар, ғалымдар, билер, шешендер. Біз танитын атабаларымыз бәрі әлхамдулилла Алланың сара жолында жүріп кеткен, оны бізге насихаттап кеткен, кітаптарында да, сөздерінде де, өмірлерінде көріп отырмыз. Мына ғалым айтады: "Егер жүрегіңнің қатыгез екендігін сезе бастасаң, мына денең бітіміңде бір әлсіздік, дене бітіміңде әлсіздікті сезіне бастасаң, әлсіз болып жатыр денең. Айтасың, что-то мына денсаулығым әлсіздікті сезініп жатырмын деді. Негізі ондай емес едім мен." Деп атсаң, және ризығың азайып атса, кіріс азайып жатыр. Негізі ондай болмау керек еді. Сен кәдімгі қалыпты тұрақты жұмысыңды істеп атсың, сенің есебің бойынша ол көбею керек еді. Бірақ ризық не болып жатыр? Кіріс азайып жатыр бірақ барған сайын. Сондай болып жатқан болса дейді, мына шейх айтады: "Біл, сен бос сөз айтқансың" дейді. Ешқандай пайдасыз сөз айтқандықтан болып жатыр соның бәрі, жауабы сол дейді. Пәлекет сол жақтан келіп жатыр екен. Не айтқансың сен? Отырып алып, не жаңалықтан басталды әңгіме, соңы ғайбатқа ұласты, өтірікке ұласты, жалаға ұласты, ана үйтіпті, мынау сөйтіпті. Екі сағат езіп-езіп әңгімеңді айтып келдің үйге, сонымен мына проблема басталады сенде дейді. Не басталады? Бірісінен айтты: "Жүрегің қатайып жатыр. Баяғыда мейірімді емессің сен. Байқап жатсың өзіңді. Оңға шаған кезде, мен ондай емес едім ғой" деп жатсың. Денеңде әлсіздік пайда болып жатсың. Әлсіздік. Күнделікті істеп жүрген жаттығыңды істей алмай қалып жатсың. Ондай емес едім ғой деп жатсың. Және ризығың азайып жатыр. Қарайсың, кіріс жетпей жатыр. Алдың жетеді деді бәріне. Жетпей қалып жатыр енді. Қалай болды? Десең, біл, сен не айтқансың сен? Пайдасы сөз айтқандықтан болды, соның бәрі біліп қой дейді. Демек, бауырлар, біздің айтып жатқан сөзімізді еді, біздің қоғамдағы жалпы өмір тіршілігімізге әсер ететінін біліп қоюымыз керек екен. Жақсылап соны түсініп алуымыз керек екен. Басымызға пәлекет тілімізден келеді екен. Қазақ сөйтіп айтқан: "Барлық бәле тілден, басқа бәле тілден" дейді. Тіл. Сол үшін тілді жаңа айтылғандай, басында шейх айтты: "Бос сөзге қолданба" деп жатыр. Қолдансаң, оның зардабын да бізге түсіндіріп беріп жатыр. Ол неге алып баратындығын. Хасан Басри деген ғалым айтады: "Мин аламати иърадиллаху анил абд айяжала шуулуху фи ма ла юнихи хазлана мин Аллахи тааля". Алла субхана ва тааля пендесін тастап қоюы. Тастап қою деген мағына дұған қабыл болмайды. Алладан жәрдем келмейді. Не айтсаң да Алла саған жауап бермеуі. Оның себебі сен пайдасыз амал істегендіктен дейді. Пайдасы немен айналысқасың? Түнімен TikTok-та жатқасың да. Телефон шықылап, екі телефон ұстап жүретін жігіттер жақсы әне. Екі қолында екі телефон. Мен айтатын оларға: "Та екеуін алып алсайшы" дейді. "Ана қолың аздық қылып жатқан жоқ па" деймін. "Та екеуін қосып ал жанына. Қолың толып жүрсін" деймін. "Та қалтаңа екеуін салып ал" деймін. Мен түсінетінім. Ана телефондар бірінен кейін бір ғылым айналысып жатсаң, ана екінші телефонды қосып қойып, ана ғылым қарап отырмасам, мына телефон көтере алмай жатыр несі. Десең, түсінетінім бәрін. Бір чемодан телефон алып жүр деп айтатын едім да. Ішіне бәрін тақылап алды, соның бәрін қосып ал бір-біріне. Алып жүр онда. Бәрекелді сен. Сен уақытың бәрі неге кетіп жатыр? Ғылымға кетіп жатыр. Бір пайдалы бірдеңені ойлап тауып жатсаң, әйтеуір мынау қазақ халқына үмбетке әйтеуір пайдаң тиіп жатса, онда ол бәрекелді онда. Яғни Хасан Басри айтады: "Алла тағала тіпті сені тастап қойып жатыр" дейді.
cevap bermeyatkanın sebebi ne eken ol? Paydasız ispen aynalısqanlıktan bolıp jatır, bilip koy sen dedi. Paydasız, eşkanda payda jok. Waqt ötip jatır. Men şeñi minip aldım da bir jege bardım, 3 saat sözde oturdum. Ne istedin o jerde? Desen özü aytılmaydı ne istegen. Ne osu dünyasına paydalı nese istemedi? Ne sportpen aynalısıp, sport salda bir 3 saat jürse paydalı koy endi. 3 saat jürse de 5 saat jürse de paydalı. Nemese 3 saat atka minse jigitler atka. Ol da paydalı. Yani atka mingen uaktan suralmaysındar. Atın barıp sipalasan, astın tazlasan, ya jemin bersen, oy januar dep karap, Kur'an'da aytılgan hayırlı qoy mına januar. Kur'an'da at turalı aytılgan da Allah Taala. Dep aytkan qoy, Rasulullah aytkan qoy mına attı dep 5 saat pa 15 saat so attın janında jüre bersen de bar qoy misalga demalıs kündere. Ol uaktın bäri bos uakt esepdelinbeydi. Kerinçe savab olasın sen. Ya? Al dünyanı ne otbasına, ne den sağlığına, ne ahiretine eşkana paydası yok nesem aynalıssan, onda Kuday Taala seni tastap koyat dedi. Karamaydı sağan. Sırap atsın, bermeyadır. Kıyınçılık körüp atsın, jardem bermeyadır. Ne duğan kabulmayadır. Allah tastap koyat dedi. Hürmetli bağırlar, Allah bizi tastap koymasın. Ayelimiz tastap ketse de bizde, Allah tastap ketpesin. Jumıstan kuu jürse de bire bizde. Allah kuu jürmesin bizce, tünes ba? Ötkene, bizden sengenimiz de, yaratuşumuz da, bəri Allah üçün bolar. Ertən sonun alnına da baratın, sonun alnına baramız. Mına ömürge jibirgen de sol bizdi, jaratkan da sol. Missiyamız anıktap bergen de sol. Sol üçün demalımız gerek, sol üçün ava jutumuz gerek, sol üçün avan şağırımız gerek biz. Sol üçün bol gerek, barlık uaktımız da, den sağlığımız da, jumısımız da, akşamın da, bəri kim üçün bol gerek? Allah üçün. Asıl Allah tastap koymasın bizden. Hasan Basri sonunda eskertip atır bizge. Allah jay tastap koymaydı pendesin dedi. Sen jürek Allah için soğpay atır da. Jürek TikTok soğup atır. Jürek telefon soğup atır. Vakit telefonmen getip atır. Amal telefonmen getip atır. Allah'ın umuttun sen. Mınakta bir namazdan ekinci namazın azandır aytılıp getip atır. Bir neyin kiyin bire. Namaz okulmay atır. Yani Allah sen tastap koymay, kim tastap koydu indi? Sen özün mən bilmeyi atsın koyun oyunu. Değil mi? Künüge bir ayattan jatasak da var koyu, bir ayattan. Bir ayattan. Jatasakız, ötkende bir neydi kitapta okanayım sonu. Künüge bir ayattan jatırgan da bir 7 yıl mı, 8 yıl mı ayıttı, soğukta adam harib ola degen. Künüge jay bir ayattan jatap jürgenin özünde. Törtüp koyu, törtüp koyu. Turaqtı törde de. Al kara otursak 7-8 yıl degen, kaz jay bolup kaldı bizler için. Uaqt zırlap atır. Bunun bäri kıyamet belgisi. Sosun baykalımız gerektir bunday meselelerden. Şeyh aytadı Anal insan la yanbağa yukhraca min kelamihi illa ma yahtajı ilayhi. Adam söylüge muhtajlık bulmasa söylemesin diye. Ötken kaya söyleyin de bir dene bildiresin sen. Ne ol paydalı sözü boladı, nemese mindet türde paydası sözü boladı. Yani arina paydalı sözün bärin mına jürekten ötkizip filtrden oylanıp tolganıp söyleyip jatsaңız жақсы ғой. Сағаттап сөйлеңіздер. Балаларға өсиет айтыңыз, ақыл айтыңыз, кеңес айтыңыз, кітап оқып беріңіз. Оның бәрі пайдалы сөздер. Аузыңыз көбіріп сөйлесеңіз де сағаттап оның бәрін салып аласыз. Мына кісі айтып отыр. Мұқтаждық болмаса сөйлеуіңе. Не істеме дейді? Sonra kere türte de dostlar birbirine. Ya hangi meyitse işi deydi. Hangi meyitse işi deydi. Ya koy hangi meyitse işi deydi. Hangi meyitse işi deydi. Ya sözde ol bir şey. Ayıtı bir dengen yukastır. Ayıtı at deyin bir dengen. Ayıtı bir dengen söyleye görek anıcı de. Anan kongul üstünde neymesi ta bir dengen söyleye görek oğlan. Men sonunda kişilerime safarda olup kaldım vaxtında. Bir kısını yertip aldı da. Men oğazı jas edim. Başkanda jas boğandı men rulge aldı da şoför qıb aldı meni. Ana ağalarımız jastar ülken kişiler endi. Üçümüz bir qaladan ikinci qalağa safarğa bardık. Men ruldem men. Ana kişi yanımda jağa sol safarğa ündastırğan kişi. Onun yertip çıqqan adam artımızda otur. Endi sol çıqqandan oşım ana jağa barıp qaytqan qayşı ana kişini avul jabılmadı. Кейін қала кіріп келген екен, бірінші соның
apart tasavvufta. Odan kiin var ana niye üstüne yer çıkan ana omyan ettir vardır. Gördün mü dedi. Ne oldu ağa dedim o. Gördün mü? Yol kıskardı dedi. Yol kıskardı. Keremet barıp kayttığa dedi mi dedi. Bırak kulağımda jep koydu da lan gidince. Tiyse darakka tiymese botakka vur dedi mi? Sayasatta ketti onun içinde aul aymakta girdi. Hiç neyse kalmadan da hangi içinde. Bärin solup çıkkan aysa. Bärin zerttep, bärin ne degen danışmansın dedim o içinden. Osın bärin miyine kalaysın de şeydirdüsün dedi. Sonunca mağlumattı. Ne nersem lan bär? Ses ba? Sütçem ana kısa dedi. Men bunu erdem yerttiriyorum hiç bir sabarga çıkan kese. Ana özde mi oyunda vardır? Ana yolda atır hangi boğulsun burada yerti falan bitti. Bulması zergem dedi. Ana o da kınayaldı. Ana şey söyledi vatkan. Ana söyledi vatkan da akmak. Ana o da akmak. Al. Ben sünnetim sol. Yol zönüke bir mesele talqılansa, bir paydalı nersi aytılsa. Ya? Bolaşaqqa jalpı, jastar turalı, nemese bir biznes turalı, nemese bir ahiret turalı, otbası turalı, paydalı nersi aytılsa, men sünnetim. Ol keremet sapar bolup esepteletin edi. Ha, burada endi türtip ananı. Aңгыма айтса, не аңгыма отыр? Деп ол бешараны сөйлете беру. Шейх маған соны айтып отыр. Мұқтажы туылмас, мұқтаждық тумаса, яғни сөйлеуіңе. Сөйлеме деп отыр. Сөйлеме. Абу Бакр Сиддиқ деген сахаба өткенде Мәдинада ғой. Расулсам жанына кіріп сәлем бердік қой. Радиаллаһу анху. Сол кісі аузынан тас салып жүретін еді. Тас салып алады екен аузына. Не үшін десе, сөйлеп қоймау үшін деп айтқан. Ана ауыз ашқан кезде тас түсіп қалады ғой. Сөзі мен содан білем дейді, сөйлемеуім керек екен ғой деген есіме түседі дейді. Тек қана сөйлеу керек болған сөзді ғана айтамын дейді. Тасты алады да жауап береді, бірдеңе сұрайды немесе пайдалы нәрсе. Сонымен бітті ме, қайтадан тасын ауызына салып алып тыныш жүрем дейді. Өйткені не? Мен сөйлемегеніме Құдайдан сұра алмаймын дейді ол кісі айтады. Сөйлеп қойған сөзімнен сұра аламын дейді. Сіз не айтып отырсыз? Немесе мынандай версиясы бар екен. Адам сөйлемей тұрған кезде сол сөздің иесі сенсің дейді. Сөйлеп қойған екен, сөз сенің ең болады дейді. Енді жауап бересің. Адамның алдында Құдайдың алдында сөзіңе жауап бересің. Сөз шығып кетті аузыңнан. Жоқ, мен мынандай айтқым келген еді. Мен мынандай деп ойлаған едім деп ақталмай қой енді. Сен қалай айтсаң да айттың енді сол нәрсені. Енді қияметте сол ниетіңе қарап Алла сені соған қарап сұраққа алады дейді. Көрдіңіз ба? Сол үшін және айтам, біз отырып алып сөйлей беруге міндетіміз емес. Тілді бізге Алла сол үшін берген жоқ. Тілімізді жақсы сөзімізді айту үшін, бір-бірімізді жамандықтан қайтару үшін, жақсылыққа беру үшін, Алланы ұлықтап зікір айту үшін, Расулаға салауат айту үшін, балаларымызға сол нәрсені жеткізу үшін, бізге тілді сол үшін берді дейді ғалымдар. Немесе ол былай дейді, бұл тілді Алла Тағала сондай қылып жаратқан. Неше тіс бар ауызда? Өткенде біреу 32, біреу 36, әртүрлі ғой деймін. Білмеймін. Білмеймін, әртүрлі екен әркім тістері. Жарайды, протездеріңіз қосып есептеп астыра ғой деймін сіздер. Сонда 36-ға шықты ғой деймін. Жарайды, әтір 30-ың үстінде ғой енді Құдайдың жаратқан тісі ғой. Соны ғалымдар айтады. Тіс деген бұл тіл үшін түрме деп біліңдер деген да. Тілде Алла қамап қойған дейді. Жа, 30 тістің ішіне қамап қойған дейді. Ол сөйлегенге шейін ана түрменің есігі ашылу керек дейді. Тісті ашу керек. Оның бар уақыт қой. Сөзі әлі саған Алла уақыт беріп жатыр дейді. Сен айтайын деп айтқан сөзің шынымен айтасың ба қазір? Пайдалы нәрсе айтайын деп тұрсың ба? Ойланбайсың ба деп? Әлі саған не беріп жатыр дейді? Ғалымдар айтады, егер мына тіліміз мұрнымыз секілді сыртта тұрғанда былайынан жыбырлап дейді, онда жағдайымыз қиын болады дейді. Тоқтату мүмкін емес, жыбырлап тұрады ғой ол. Сыртта тұрса дейді, сөйлей береді де тұрып алып. Алла тағала оны не істеген дейді, түрмеге жауапты саған дейді. Сен тыныш жат деп. Құлағымызды қалқайтып сыртқа шығарып берген дейді. Екі мәрте тыңдашы одан көр. Сөйлегенше сен тыңда дейді. Не үшін? Бұл да Алланың рахматы бізге. Енді ертең Алланың құзырында сауап алып, сол рахатын көру үшін Алла бізді солай жаратқан.
Dine bitimizde soğan ıngaylı yaratkan dedi Allah SWT. Bu kalımların osunday sözde kitapta gelgen. Nere şeyh aytadı? Fal kalam kaddawa. Biliniz söz degen bu dəri ispetti deydi. Dəri var o. Adam ağırıp kalsa mazanız kaçta ne işesiz? Dəri işesiz. Demek sözde bu dərige teneyimiz deydi şeyh aytadı. Dəri sekildi. İn aksarta minhu katala. Eğer dərini mölşerinden köp artık paylanıp koysan, o sen ölüm ağızına için alıp barı mümkün deydi. Köp işip koyganlıktan dərini deydi. Oyun kalalta minhu nafara. Dərini barınca az koldansan o paydalı deydi. Demek sözü barınca az söylesen paydalı deydi. Köp söylesen sol söz sen tümünge jeret deyip atır. Dər sekildi көп пайдаланып қойма деп жатыр да сөзімізді. Деп осындай бізге өсиет айтып жатыр. Вакан ражул яжусу инде шаби. Мынау шаби деген табиғаның алдында бір кісі отырған еді. Вала ятакаллам. Сөйлемейді бірақ. Осы кездесіп, кісілермен отыр, ішінде бір кісі кездесуге келді, бірақ не істемей отыр. Söylemeye odur dedi. Ve kola lakun şabi yavman. Kin şabi sol kezisi dönemez. Bir neşe kundenki bir kezisi kendi aittı oğan. Ala tatakallam. De sen ötkende kezisi de men sen baykadın söylemedin o dedi. Jağaşpadın o dedi o. Jağaşpadın o sen. Keldin ündemi kettin. Sonun sırrı ne de de. İmam şabi jağa kisiden sıradı. Ve kola jağa kisaydadı. Asam tuf aslam. Үндемеу арқылы мен құтылдым деді, көп нәрседен деді. Үндемеу арқылы мен құтылдым деді. Мен бірінші пайдам деді. Ва асмау фаалам. Тыңдау арқылы көп сөзді мағлұмат алдым деді. Е? Мен екі пайда алдым өрден деді. Үндемеу арқылы не істедім мен? Құтылдым деді. Үндемеген үйден бәледен құлады деген сөзден шыққан жар. Мен үндемеу арқылы көп пәлекеттен құтылдым деді бірінші. Екінші үндемеу арқылы мен тыңдадым деді. Өткен тыңдау мен сөйлеу екеуі бірдей жүрмейді ғой. Не сөйлеу керек, не тыңдау керек. Біздің миымыз солай жаратқан Алла. Даудырап сөйлей беріп та тыңдай алмайсың ғой біреуді. Сен де айта бер, мен саған да айта берейін. Давай уақытымызды пайдаланып екеуміз бір-бірімізге айта берейік. Мен тыңдап үлгіре берейін, айт та үлгіре берейін. Ондай бола ма? Ондай болмайды ғой. Не сөйле де тыңда. Тыңдау арқылы не алдым дейді? Мен көп пайда алдым өз деді. Сен ойламай, жай мыңқиып кел, мыңқиып кеткен жоқпын мен дейді. Мен тыңдау арқылы өрдегі көп нәрсені түйіп қайттым біріншіден деді. Ин хазал маруху фи узнихи лаху фи лисанихи ла вайрихи. Дәсіз амалмен зая өткізбеген мен деді. Айта алмаймын деді. Бір секунд болсын пайдасыз нәрсеге ешқашан кірген емеспін деді ол сөйледі. Жауап сол екен. Демек TikTok-та отырып ешкім данышпан бола алмайды екен. Жауап сол екен. TikTok'ta мүй шықса осы қашын бір жастар мүй шығатын еді қазір. Қарағай деп. Е, ана мүй өзіп кетті ғой. Е, TikTok көре берді түні мен. Көзі қызарып TikTok-қа кіре берді. Апалар немесе қалалынды көре беріп 80-дегі апа 50-ге түсіп қапты, жасарып кетті деген мәселе бар ма? Енді бәрі жатып TikTok қалауын көретін еді. Оны теледі. Өткенде кісілер естіп мен жағам тастадым. 3 сағат болады деймін, апа қанша болады? 2 сағат болады. Өтірік бітпесеңіздер айтсаңдаршы. Ап бәрекет. Не деген тақуа апалар келіп те бізге алхамдулла. Машалла. Өткенде мына көретіндер бар екен. Нешеде? 12-ден? Нешеге? Ән? Нақты уақыттан айтып отыр. Мен соны есіп жаған бастадым. Е, не деген нәрсе мынау? Е? Неге 3 сағат пайдалы арна көрсетпеске деймін да? Бақыт бағдар беретін халыққа, жастарға. Жоқ, 3 сағат еріккен, зеріккендердің бәрін жинап алып ана жерде. Сол үшін ықтият болыңыздар. Соның бәрі бос, бекершілік бүгін тақырып бойынша. Ықтият болыңыздар. Лұқман хәкім айтып жатыр, өзінің қандай, сондай даналыққа жету жолын айтып жатыр. Біріншісі не екен? Рас сөз сөйлеп жүрдім деді. Екіншісі, аманатты сақтап жүрдім деді. Үшіншісі, бос нәрсеге кірген емессің деді. Яғни бос сөз айтпағам, бос іспен айналыспағам деп отыр. Е?
Bos nese men. Отырып алып, мен оқыса айтат, телефон шықламағам деп отырып. Отырып алып, түнімен. Түнде күнге күнді түнге орып, түнімен билярд ойнамағам деп отырып оқыса. Ешқандай пайда жоқ нәрсе. Сол, демек, боссыздыққа айналыспасаң, оның орнын не басады? Қалай ойлайсыздар? Пайдалы нәрсе басады. Өткен уақыт деген мына телефон единица сияқты қалдық жиналмайды ғой. Мысалы, осы айдағы сөйлеспеген, пайдаланбаған интернетің тұра береді ғой. Келесі айға жалғасып кете береді ол. Солай ғой. Уақыт ондай емес қой. Мына кісі уақытын пайдаланбай отыр. Өте үнемшіл адам екен. Давай уақытын жинай беріңдер болсын. Жинай беріңдер. Деп жиналып атқан жоқ қой уақыт деген. Уақыт деген міндетті түрде пайдалы нәрсеге орындайсыз. Немесе пайдасыз нәрсеге кете береді оның бәрі сағат-сағаттап. Соны Лұқман хаким айтып жатыр, бұл мен уақыттарымды ешқашан пайдасыз нәрсеге істемеген дейді. Жұмсамаған дейді. Расасам айтады. Аксар нас урубан аксарукум каламан фима ла юнихи. Біліп қойыңыздар. Көпшілік адамдардың көп деген үлкен-үлкен күнәға кіріп кетулері бекер бос сөзді айта бергендіктен біліп қойыңдар дейді. Бұл хадис. Етен қияметте 10 күнәнің 9-ы тілден деп келеді. Мына дене бітіміздегі ағзалардың бәрі жиналып 1% күнә істесе, қол аяғың, көзің, құлағың бәрі жиналып алды. 1% күнә істеген. 99% күнә неден келген? Тіліңнен келген ғой сен. Апарып, тіліңмен апарып келе бергесің елдің бәрін. Отырып алып, Құдайдың үстінен үкім айтатын адамдар бар. Құдайдың тағдырын талқылайтын адамдар шықты қазір, субханалла. Неге деген сұрақ қойды. Білесіз бе? Сол үшін бұл тілді не істеуіміз керек? Тілді жақсы, пайдалы. Иза такаламта фаску сами Аллаху лак. Біліп қой. Сен сөйледің дегенше біл, сені тыңдап тұрған бар дейді. Ол Алла дейді. Мүмкін сізде біз естіп қалдық не айтқаныңызды. Иә? Мүмкін ішіңізден айтып атсыз қазір. Аузыңыз жыбырлап отқан адамдар болуы мүмкін. Түрне қарасаң ауыз жыбырлап отыр. Көз бақырайып отыр. Не айтып атсың десе, не деп ол? Мен бір кісінің бала кезімде айдым, көп нәрсеге куәгер болғам, субханалла. Бала кезімде бір кісінің көлігімен бір жаққа бардық та, алдында отырым. Жаңағы кісіні біз соған дейін мен басқаша көретінмін. Жаңағы көшеден өткен кезде біз баламыз былай бәрімізге сигналды беріп, сәлем беріп өтетін де бүйтіп. Ауыз жыбырлайтын бірақ. Біз ойлайтынбыз ол көкемізді. Бізге не деп отыр ол деп? Ассалаумалейкум деп. Бәріміз уалейкум ассалам дейтін. Кейін сол кісінің көлігіне мініп қалдым ғой. Сөйтсем анау ош шошайын деп өтеді екен да ол. Ой есімде сол. Субханалла. Содан кейін ана кісімен амандаспайтын болдым мен. Машинамен келе жатса теріс қарап тұрамын. Енді анамды боқтатуға болмайды ғой. Мен болдым да оқысын машинасында. А ол өзіне қызып келеді, тырық-тырық күледі же. Көшеде ойлаңызшы, әркім өткен кезде маргат етеді, сигналды басады. Басты түсіреді, ауыз жыбырлап не айтады? Жаңа сөз айтады ғой. Правамдар дейді ме, не дейді ол? Правасы жоқ, бәлесі жоқ. Жоқ, ұрыластарда права болады ма, жоқ па? Көке, оның бәрі бір қыртың бәлені тауып алған мәселесі ғой. Шариғатта ондай мәселе жоқ қой. Менің правам бар, сенің шешеңмен боқтайын деген. Жоқ десе. Расулсам айтқан хадисі бар, біліп қояйық. Шешеден боқтамаңыздар дейді. Кім біреудің анасын боқтаса, өзінің анасын боқтаған дейді. Кім біреудің әкесін боқтаса, өзінің әкесін боқтаған деген хадис бар. Ал анаңыз боқтағыңыз келе ме, боқтай беріңіз. Правам бар деп боқтай беріңіз, сып аптып бәрін. Мен айтып отқанымда не бойынша ма, жоқ, жолдан өткен үшін Да, я боқтадым екен деген. Жоқ, міне, көшеде келетін ол кісі. Машинасына мініп алып, қатты қалып жүреді. Сол өзіне, соны әдет қылып алған. Өзіне қызық көреді соны. Права бар дегенді ойлайды. Жоқ, права емес. Қақта права еді. 44 ру тұратын ауыл ғой анау. Ол өзіне соны жасап алған ана кісі. Былай қарасам, ақ көңіл көке мінезі несі. Бірақ жаман әдет жалпысқанда ол кісіге. Мына тіл не істеп жатыр? Қарап жүріп субханалла, Алла сақтасын. Сондайға қолданбады. А оны расқасам ескертіп, біліп қойыңдар. Көп күнә тілдеріңмен келеді, ей байқаңдар.
деген хадисті тыңдауды қараңыздар. Қазір бізбен сізге мынау Instagram желіде отқан адамдарға мен Алла естіртіп қойды құлағымызға. Енді осыған не істеуіміз керек енді? Не істеуіміз керек? Амал істей кет. Бұл бүгіннен бастап тыйлайық тілімізді. Праваңыз болса да боқтамаңыз ешкімді. Айтыңыз, "Ей қой, Құдай права бермегеннен кейін сенің берген праваң керек емес пе?" Едің Құдайдың алдында ақтала алмайсыз ғой. Мен осындай рулас едік. Біз енді ана шешесі кішке, әкесі кіші болғанда мен правам бар еді деп қалай ақталасыз Құдайдың алдында? Шариғат рұқсат берген мәселе жоқ қой онда. Сенің әкең ананың әкесінен үлкен болса, сен сыбап боқтай бер деген болса, ол айтатын еді онда. А, бар екен ғой бұл нәрсе деп. Демек, расасам айтқан нәрсеге амал істеуім керек деп барамыз. Екі нәрсе қалдырып кеттім. Осыған ұстанғанда адаспайсыңдар деді. Біріншісі Құран, екіншісі менің сүннетім деген расасам. Осы екеуіме мықты ұстаныңдар. Мен сіздерді хауз, Каусар бұлақтың алдында тосамын. Осы жол аман есе менің алдыма алып келеді деп айтты расасам. Мен осы жол бізді алып барады сол екі ақ нәрсе. Құран пайғамбарымыздың сүннеті. Сөйле не айтты деген біз оған тоқтауымыз керек. Неден қайтарды біз оған тоқтауымыз керек. Қалған нәрсенің бәрін қоя салу керек. Отырып алып жаңадай бір не табатындар бар да. Ешқана ата-бабамыз істемеген нәрсені істет деп айтқандар бар. Ата-бабам айтпаған нәрсені айтты деп айтқандар бар. Сен қанша сыбырлап айтпақ тұғыл, ойыңмен сөйлесең де Алла сенің ойыңды тыңдап тұрады. Соны есіңе шығарма дейді. Уа иза сакатта фазкур назруху илайка. Сен үндемей тұрған кезде біл, сен не үшін үндемей тұрған жеріңді Алла көріп тұр дейді. Онда үндемеген кезде сол жеріңді де бақыла дейді. Не үшін үндемейсің сен? Жақсылыққа үндемейсің ба? Жоқ, жамандыққа үндемей тұрып айла түзіп атсың ба қазір? Жарайды, жарайды дей берейін мен қазір. Ертең мен мұны жақсылап тұрып, мен ямағасып түсіремін мына кісіні. Қазақ айтады, өзгеге ор қазба дейді. Қазсаң дейді, кеңде қылып қаз дейді. Ертең өзің түскен кезде нормаль жатасың дейді. Өзіңе лайықтап қаз дейді. Бойың қанша? 1.85-сің ба? Вот сондай қылып қаз примерно. Сен оның бойына қарап қазба, өзіңе қарап арнап қаз. Ертең түссең де өзің нормаль жатасың ғой ямада дейді. Көрдіңіз ба? Демек, үндемеген кезде де сен үндемей тұрғаныңды Алла көріп тұрғанын біл дейді. Адамдар көре алмай жатырмыз. Алла сені көріп тұр. Оны біліп ал дейді. Ахзаб сүресінің 70-71 аятында Алла Тағала айтады: "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюха аману таққуллаха ва қулу қаулан садида." Ә, иманға келгендер Алладан шынайы қорқып, рас сөзді сөйлеп жүріңдер дейді. Юсих лахум а'малакум. Со, рас сөйлеулерің, Алладан қорқуларың сендердің өмір тіршіліктеріңді жақсартады дейді. Біздің өміріміздің жақсаруының жолы сол жерде. Сіз ба? Сыр сол жерде тұр. Ол жаңадай алса зимек қойыңыздар. Өмір тіршілігіңізді жақсартып, ия, басыңызда төніп тұрған бұлтты сейілтіп күн келетін жағдай Алланың қалауындағы нәрсе. А оның сырын Алла бізге айтып берді. Не дейді? Алладан қорқыңдар, ей иманға келгендер. Рас сөз айтып жүріңдер дейді. Отырып сөйлей бермеңдер деген. Осы нәрсе Алладан қорқуың, шыншыл болуың неге алып барады? Сендердің өмір тіршіліктеріңді жақсартады дейді. Уа яғфир лакум зунубакум. Және сонымен бірге күнәларыңды кешіреді дейді Алла Тағала. Қараңыз. Мынау өмір тіршілігім жақсарады екен. Және күнәмізді кешіреді екен. Уа ма йути алла ва расулуху фақат фаза фаузан азима. Кім Аллаға, оның пайғамбарына бойынсынып, осыны мойындап амалға асырса, расында өте жеңіске жеткен қауымдар солар дейді. Біз еш қайсымыз әлі жеңіске жеткен жоқпыз. Еш қайсымыздың әлі неміз болған жоқ. Міне кеше Бауыржан ұстазымыз өмірден өтті. Әлі шәкірттер қайғырып жазып жатыр. Мен бір ақ нәрсені айтқым келеді. Ешкім қалып кетпейді бұл өмірде. Сол ұстаздың артынан уақытымыз келгенде бәріміз кетеміз. Сіз де кетесіз, мен де кетем, Ернар да кетеді, бәріміз кетеміз. Ешкім қалып кетпейді бұл өмірде. Бұл жерде көбірек қауіп, уайым, қайғы Бауыржан ұстазда емес енді. Көбірек уайым, қайғы ана Абдуғаппар ұстазда емес. Олар өлімнің дәмін татып өтіп кетті ана қалай олар. Көбірек уайым қайғы бізбен сізде қазір қалды. Біз қашан өтеміз өмірден? Қалай өтеміз? Қандай жағдайда өтеміз? Вот осы жерін ойласам қорқамын мен. Сіз ба? Қорқыныш сәт бізде келетір алдымызда. Көбірек біз уайымдауымыз керек қазір, оларда емес. Оларды Алла алдан жарылқасын.
Олар өлімнің дәмін татып қойды. Бұл жерде уайым бізде көбірек. Біз қалай боламыз енді? Ешкім қалып кетпейді өмірден. Күллі нәпсін зайқатыл мәуті де аятта Алла Тағала. Біліп қойыңдар, әрбір жан иесі сөзсіз өлім дәмін татасыңдар деді. Алла ғана мәңгі. Міне сол күнімізді ойласақ, шырт ұйқымыздан біз оянуымыз керек. Намазға атып тұруымыз керек. Құлшылыққа бекем болуымыз керек. Сол күнді ойла көбірек. Сол жерде ғана сол амал саған пайда береді. Алланың айтқан істегендіктен қара, Алланың назар түседі саған сол жерде жатқан жеріңде. Қаз тірі кезіңде Алланы ойламасаң, еске алмасаң, Алланың екінші аяты бар. Мен ол аятты оқыған кезде өте қорқам. Алла айтады: "Олар бізді қалай ұмытқандай, бізді олар ұмытамыз" дейді. Ойлаңыз. Алла сізді ұмытса білесіз бе, жағдайыңыз қалай болады? Алла ұмытпасын бізді. Алла бізді тастап қоймасын. Сол үшін мына дәрістің бәрін айтып жатқан Алла Тағала, демек Алла пайғамбарға бойынсыныңдар, отырып алып, даудырап әрдеңен сөйлей бермеңдер дейді. Пайдалы сөзді айт. Алладан қорқ. Сол өмір тіршілігіңді жақсартады, күнәңді кешіреді сені дейді. Және ең жаңағы біздің олжамыз не дейді? Нағыз жеңіске жеткен бақытты адамдар солар дейді. Байқаған қазір бәріміз мына өмірдегі осы жалған өмірде анау жүгіретін не бар еді ғой? Бәрі адамдар жүгіреді ғой, жарыс болады ғой. Аты не еді? Кросс. Я, марафон. Жүгіру марафонда кетіп баратынымызды біліңіздер мына өмірде. Ешкім әлі неге жеткен жоқ қой? Финишке жеткен жоқ біз. Финиш ахирет ол. Финиш ахирет. Кім қазір қалай жүгіріп жатыр? Шын жүгіріп жатыр ма? Өтірік жүгіріп келе жатыр ма? Өтіп жүгіріп барады, біреуді шалып құлатқысы келіп жүгіріп келе жатыр ма жанында? Оның бәрі ертең финишке барған кезде белгілі болады. Кім қалай жүгіріп өтті мына өмірден? Дейсіз бе? А ол жүгірмеймін депті, сен қалып кете алмайсың. Алла сені осы өмірден жүгіріп өтетін қылып жаратты. Қалайсың ба, қаламайсың ба, бәрібір де А бекетінен Б бекетіне жетіп өтетін қылып қойған Алла. Бірақ өту екі түрлі болады. Алланың, Расулдың айтқанымен жүріп өтіп кету бар. Оларды бойынсынбай нәпсіңе құл болып, жаңағыдай былыққа кіріп өту де бар. Бірақ екеуінің дәрежесі екі түрлі болады. Алланың жәннаты бар, Алланың тозағы бар. Сол үшін ғалымдар айтады, мына өмірде қанша қиыншылық көрсең де, сабыр етіп, шыншылдықпен, тақуалықпен өтіп, соңы жәннатпен аяқталған өмір бақытсыз өмір деп айтылмайды дейді. Мына өмірде ойраның барда ойна да күл деп нәпсіңмен өмірді жалпағынан басып, күнәні белшеңнен батып орындап жүріп, бірақ соңы тозақпен аяқталған бақытты өмір деп айтылмайды деген. Сізбен айтып жатқан, сол үшін соңы есептелінеді. Ана айтатын бала біз жақпа. Ана шөжені балапанды күзде санаймыз дейтін. Көктемде балапан көп бола береді. Күзге шейін өлетіні бар, мысық жеп қоятыны бар, адам болатыны бар, қалатыны бар. Күзде санаймыз дейтін. Нешеуі қалды бұның ішінде деп. Сол сияқты қазір бәрі басында әдем бола береді. Қияметте есеп болады. Балапан күзде саналады бәріміздің. Қалай болды, не болды? Міне бүгінгі дәрісім осы жайында болды, құрметті қажылар, иншалла. Тақырыбымыз не жайында болды? Бос бекер сөзді тастау, бос бекер амалды тастау. Екі ақ нәрсені айтты. Не пайдалы нәрсе айтасыз, не пайдалы іспен уақытыңызды өткізесіз. Таңдау беріп өзіңізде, уақыт сіздікі, түсінеміз, өмір сіздікі, тағдыр сіздікі. Оған ешкім араласпайды. Шариғат тек қана ескертеді. Қаласаң мынау, қаласаң мына жол дейді. Бірақ ертең Алланың алдына барған кезде сенде таңдау беріп болмайды дейді. Мына өтіп жүрген жаңағы марафоныңнан есеп алады. Саған сен жауап бересің. Қалай болған, не болған. Мен білмедім деп айта алмайсыздар. Білмедім десең, осы дәріс Алла сізге қойып береді. Дәріс айтылды ғой саған. Пайғамбардың хадисі айтылды ғой ол жерде. Алланың Құранын естідің ғой құлағыңмен. Деп Алла субхана ва тағала осы сәттерді қойып береді деген ғалымдар.